Сенат төрағасының орынбасары Сергей Громов, Франция сенатының депутаты, француз сенатының Франция, Орталық Азия достық тобының жетекшісі Ив Пацо ди Баргомен кездесті. Дипломатиялық қатынастар орнаған 25 жылда Қазақстан Франция стратегиялық әріптестік деңгейіне жетіп, екі елдің парламентаралық қатынасы нығайғаны жайлы айтылды. Қазақстан экономикасын әртараптандыру мен экспортқа бағытталған өндірістерді дамыту үшін француз бизнесін тарту сөз болды. Сенат вице-спикері француз бизнес қауымдастығын Экспо аясында ашылатын Біріккен ұлттар ұйымының жасыл технологиялар мен инвестициялар орталығы жаңа технологиялар паркі және Астана қаржы орталығының жұмысына қатысуға шақырды.